Сужылдың 29 июнь күні мамлекетіміз башысының мамлекетілік орғылылар хам шөлкімлеріне юридикалық қызмет көрсету іскерлігін және де жетілістіру ләжілары хаққындағы қарары қабыл етілді. Хам 1 октябрь сәнесінен басылып, республикамыздың қала хам районларында юридикалық қызмет көрсету орайлары өз шумысын басылады. Пікірімізді Қоңырат районы мысалында сөз етеміз. Юридикалық қызмет көрсету орайларының тикарғы жөнелісілері юридикалық қызмет көрсетілетуғын мемлекетлік органлар һәм шөлкемлер жұмысларын хуқи жақтан тәмилеу, мемлекетлік ұйымларға сапалы юридикалық жәрдем көрсету, хуқи сауатлығын һәм хуқи мәдениятын асыру, мүлк һәм басқа да хуқларын һәм низамлы мәплерін өз уақытында һәр тәрепілеме қорғалуын тәмилеуден ұбарат. Бүгінгі күні Қоңырат районындағы орайда өз жұмысын алып бармақта. 4 октябрьден бастап біздерге юридикалық қызмет көрсету орайынан жақсы сапатлы қызмет көрсетіліп отырды. Біздердің бұйрықларымыздың сапасын жақсарту мақсатында юридикалық қызмет орайы жақсы құласаларын шығарып беріп отырды. Электрон байланысымыз бойынша әзір жұмыстарымыз жақсы өтіп отырды. Қоңырат райлық мәдениет бөлімі 2021 жылы октябрь айынан бастап ішкі бұйрықларын, шартнамаларын, Қоңырат районлық юридикалық қызметлер орайы менен біргелікте электрон тәрізде жіберіп, Қоңырат районлық юридикалық қызметлер орайынан ұқи көріліп шыққаннан кейін қабылап атырмыз. Сондай-ақ, мәдениет бөлімінің қызметкерлерінің сауаттылығын асыруда юридикалық қызметлер орайы менен біргелікте жұмыс алып барып атырмыз. Юридикалық қызмет көрсету орайлары Қарғалпақстан Республикасы Әділік министрлігі жанында юридикалық тариф статусына ие болмаған бөлімше тәрізінде жұмыс алып барады. Бұл қызмет түрлерінің енгізілуіменен және де қолайлықлар жаратылуына тикар жаратады. Байтақтымыздағы бірінші салы кәсіп өнер мектебінде World Skills International жарысының дәстүрлі басқышы болды.